Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Індет қаупі қайта өршіді. Денсаулық сақтау министрі халықаралық әуе қатынастарын шектеуді ұсынды. Жаңа заман, жаңа мектеп. Кербұлақ ауданы Қосағаш ауылында 70 жыл тұрған ескі мектеп сүріліп, заманауи ғимарат бой көтерді. Оқу мен тәжірибені ұштастырмақ, Саржас кәсіптік техникалық колледжі биыл бос жатқан 120 гектар жерді игерді. Елде эпидемиологиялық ахуал тұрақты, инфекцияның репродуктивті көрсеткіші 0,93% бұл қабылданып жатқан шаралардың тиімділігін көрсетеді, деді Асқар Мамин үкімет отырысында. Дегенмен әлемде індеттің тұрақсыздығын ескере отырып, медициналық дайындықты 100% қамтамасыз ету қажет екенін ескертті. Денсаулық сақтау министрлігіне 15 қазанға дейін қажетті техниканы, жабдықтар мен қорғаныш құралдарын сатып алып, өңірлерге жеткізуді тапсырды. Селекторлық отырыста талқыланған мәселенің бірі жылыту маусымына дайындық. Бұл өңірлерде 5024 шақырым жылу, 14089 шақырым сумен жабдықтау желілері жөнделіпті. Жалпы жылыту маусымына елдегі 98,16% автономды қазандықпен 46561 тұрғын үй дайын. Ал Алматы облысы 100% жылыту маусымына дайын. Бұл туралы энергетика министрі мәлімдеді. Сондай-ақ премьер-министр жыл соңына дейін ауыл халқының 99% кең жолақты интернетпен қамтамасыз етілет, деді. Жауаптыларға барлық жобалардың ретмен уақытылы аяқталуын тапсырды. Цифрлық Қазақстан мемлекет бағдарламасына сәйкес талшықты оптикалық байланыс желілерін жүргізу және интернет мобильді қолжетімділікті қамтамасыз ету жөніндегі жобалар іске асырылды. Жалпы жылдың аяғына дейін бұл 5200-нан астам ауылды қамтуға мүмкіндік береді. Интернеттің сапасын арттыру аса маңызды. Қазір бұл оқушылар мен студенттерді қашықтан оқыту кезінде аса өзекті болып табылады. Әрбір тұрғын үй мен үйімнің интернеті мен байланыс сапалы болу керек. Жиын соңында облыс әкімі Амандық Баталов тиісті сала басшылары мен орынбасарларына жылыту маусымына дайындықты пысықтауды тапсырды. Өңірде эпидахуалдың алдын алуға бағытталған шараларда күшейтуді талап етті. Денсаулық сақтау министрі халықаралық әуе қатынастарын шектеуді ұсынды. Оған себеп әлемде COVID инфекциясының таралуы өршіп барады. Осыны ескерген Алексей Цой 5 қазаннан бастап басқа елдермен қосымша әуе қатынастарын жандандыруды тоқтата тұрған дұрыс деп есептейді. Одан бөлек осыған дейін ұшуға рұқсаты бар Түркия, Египет сияқты шетелдерге рейстер санын азайтуды сұрады. Екінші санатқа жататын елдерден келетін адамдарға термометрия анкеталау коронавирус бойынша тесттен 3 тәулік бұрын өткені туралы анықтама міндеттелуі тиіс. Анықтама болмаған жағдайда келген адамдар карантиндік стационарларда 2 аптаға дейін оқшауланады, деді Алексей Цой үкімет отырысында. Оның айтуынша елдегі карантин шаралары әлсіреп, халық босаңсып барады. Ситуация в зарубежных странах. Карантин режимінің әлсіреуімен бірге карантин тәртібін бұзу жағдайлары 34%-дан 47%-ға дейін артты. Карантин тәртібін бұзу жағдайы 10 өңірде байқалды. 5-ден 27-ші қыркүйек аралығында маска режимін сақтамағаны үшін 1130 адам жазаланды. Елдегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақталуымен бірге халықтың сақтығы әлсіреп бара жатқанын байқап отырмыз. Маска тағу мен әлеуметтік қашықтық режимі сақтала бермейді. Осының салдары елде коронавирус жұқтырған азаматтардың саны артып, карантин шараларын күшейтуге алып келуі мүмкін. Кербұлақ ауданына қарасты Қосағаш ауылы тұрғындары бүгін бір-біріне құтты болсын айтып жүр. Ауылдарында араға 72 жыл салып жаңа мектеп ашылды. Кеңес кезінде салынған ескі мектеп әбден тозып, ұстаздардың да оқушылардың да еңсесін түсірген еді. Жаңа мектеп баршасына жаңа серпіліс сыйлаған. Оқытамыз, оқимыз, қайткенде де білім сапасын көтереміз деп құлшынып отыр. Қуаныштарын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли бөлісіп қайтты. Қаңырап тұрған бұл нысанның іргетасы сонау 1948 жылы қаланған. Содан бері 70 жылға жуық
ауыл балаларының білім алатын ордасы болды. Әбден ескіріп тозығы жеткен соң 2017 жылы ғимарат апаттық деп танылды. Соған қарамастан күні бүгінге дейін оқушылар осында оқып жүрді. Баласын сабаққа жіберген соң үйдегі атанада алдындағы ұстазда алаңдайтын қазір басқаша. Тіпті соңғы 10 жылда ана мектептің іште кіру мүмкін емес болған. Қатты қорқынышты болдық. Балаларымыз сабаққа кетіп, қайтып келгенде кәдімгідей қорқып отыратын біз, алаңдап отыратын біз. Міне бүгін көптен күткен қуанышымыз орындалып, тәуба шүкір дейміз Аллаға. Я, бұрынғы уайым қиындық енді артта қалды. Қосағаштық бүлдіршіндер жаңа жылы заманауи ғимаратта білім алады. Мектеп 80 орынға лайықталған, екі ауысыммен 98 бала оқып жатыр. Компьютер, ноутбук тегін вай-фай желісіне тартылған, 8 оқу кабинеті жұмыс істейді. Спортзал, асхана, стадион қарастырылған. Қысқасы, оқуға қажеттінің бәрі бар, бала да, тұрғын да риза. Қуаныштарымен облыс әкімінің орынбасары Рустам Али бөлісті. Барлықтарыңызды шын жүректен ауысындай керемет зәулім мектептерінің ашылуымен құттықтаймын. 23 мектеп облыста құрылыс жұмыстары жасалып жатыр. Бұл білім саласына деген, біздің болашағымызға, жастарымызға деген үлкен көңіл бөлінің нәтижесі. Балаларымызға, оқушыларымызға күш-жігер тілеп, болашақта жақсы маман боп қалыптасуыңызға тілектеспін. Тағы да шын жүректен осы мектептердің ашылуымен құттықтаймын. Жаңа ғимаратты салуға өңір қазынасынан 700 миллион теңге жұмсалды. Құрылысы бір жылдың ішінде аяқталып, алғашқы 90-да ел игілігіне беріліп отыр. Мектеп қазір пандемия жағдайына байланысты штаттық режимде жұмыс жасауда. Балалар күнделікті келіп оқиды. Тиісінше талап бойынша есіктен кіргеннен санитайзер, залалсыздандыру құрылғылары орнатылған. Айта кететін болсақ, мектептеріміздің бәрінде санпиннің талабына байланысты барлығымен түнелдермен, антисептиктермен, бактериологиялық лампалармен қамтамасыз етілген. 33 мектебімізде шағын жинақталған мектептерде штаттық режимде сабақ өтіп жатыр. 19 мектебімізде кезекші сыныптар қалып орындастырылып, соларда кезекші сыныптарымыз 19 мектепте оқып жатыр. Бұдан бөлек ауданда жаңа оқу жылында 4 мектеп күрделі жөндеуден өтті. Тағы екеуі жұмыспен қамтудың жол картасы аясында салынып жатыр. Сарбастау, Сарбұлақтағы жаңа оқу нысандары жыл соңына дейін ел игілігіне беріледі. Кәмшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Студенттердің кәсіптік тағылымдамадан өткен мерзімі ресми жұмыс өтілуіне қосылуы тиіс. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында Әбдіманап Бектұрғанов осындай ұсыныс тастады. Қазір Еңбек кодексінде мұндай норма бар болғанымен студенттің істеген жұмысын растайтын құжаттар тізбесінде шарттың бұл түрі жоқ. Салдарынан жұмыс беруші болашақ қызметкердің өндірістік тәжірибеден өткен уақытын еңбек өтілі ретінде санамайды. Толықтырып бейне сюжеттен көрейік. Депутат Әбдіманап Бектұрғанов грантта оқып жүрген барлық студенттер 3 жыл бойы мемлекеттік мекемеде жұмыс істеуі қажет деп санайды. Ал егер студент оқу мерзімінің тек бір бөлігін бюджет есебінен оқса, сол жылды ғана жұмыс істеп өтеуі тиіс. Жоғарғы оқу орнының бітірушінің мемлекеттік білім беру тапсырысында оқу ұзақтығына профессионалды түрде еңбекпен өтеу мерзімін белгілеу арқылы шешу ұсынылады. Осылайша мемлекеттік білім беру тапсырысында білім алған азаматтар бүкіл кезеңде барлық 3 жылды да жұмыспен өтейтін болады. Ал білім алушылар ішінара, яғни бір бөлігін ақылы негізде мемлекеттік бюджет есебінен оқу кезеңіне мөлшерлес өтейтін болады. Аталмыш заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Ал білім беруді сырттай бағалау үшін білім беру жетістіктерінің мониторинг атты жаңа модельді мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин қайта қарауды сұрады. Төрағаның пікірінше, барлық жоғарғы оқу орны әр түлектің білім сапасына кепіл болуы тиіс. Яғни маманға берілген диплом өзін ақтауы керек. Каждый вуз должен дорожить выданным своим дипломом. Әрбір жоғарғы оқу орындары өздері берген дипломын бағалай білуі керек. Осыған байланысты жоғарғы оқу орындарында білім беру жетістіктеріне мониторинг жүргізу қаншалықты орынды деген сұрақ туындайды. Оның үстіне бұл мониторинг қандай да бір жоғарғы оқу орнының білім беру бағдарламасының сапасы туралы ешқандай түсінік бермейді. Тағы бір айта кететін жағдай, білім беру қызметін бақылау керек. Енді университеттер бақылаусыз қалуы мүмкін деген жалған пікір қалыптаспауы керек. Әбдіманап Бектұрғановтың пікірінше, ақша оқушыға арналады қағидасы іс жүзінде қаржыландыруға сәйкес келмейді. Оқушы бір өңірден екінші өңірге ауысқан кезде тиісті шығындар оқушының соңынан ермейді. Ал Нұртай Сабильяновты ауылдардағы фельдшерлік акушерлік пункттерде білікті дәрігерлер мен қажетті санитарлық автокөліктердің жоқтығы алаңдатады. Қазіргі кезде ауылдық елді мекендерде амбулаториялық, емханалық көмек медициналық пунктте
фельдшерлік, акушерлік пункте және дәргерлік амбулаторияларда көрсетіледі. Медициналық пункті халық саны 50-ден 300 адамға дейін, фельдшерлік, акушерлік пункті халық саны 300-ден 500 адамға дейін, дәргерлік амбулаторияны 500-ден 10 мың адамға дейін болатын әрбір елді мекенде ауылдық округта құруды, денсаулық сақтау ұйымдар желісінің нормативіне өзгеріс енгізуді сұраймын. Азат Перуашев ұлттық банк төрағасына пандемия кезінде халық табысының төмендеуі мен тұралап қалған шағын және орта бизнесті ескере отырып, несиеге рақымшылық жасау туралы заң жобасын даярлау ұсынды. В прошлом году уже были списаны банковские долги малоимущим на сумму порядка 106 миллиардов тенге. Өткен жылы табысы төмен адамдардың банк қарыздары 106 миллиард теңгеге жабылған. Алайда қазіргі кезде проблема ушыға түскен. Өткені оның себептері жойылмаған. Бұл тұрғыда екі себеп бар. Біріншіден, банктердің пайыздық талаптары негізсіз жоғары болып тұр. Екіншіден, жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заңнаманы қабылдау мәселесі шешілмеген. Жеке тұлғалардың банкроттығы туралы құжат төлем қабілеті төмен отбасыларға несиеден қорғалуға, баспанасы мен әлеуметтік кепілдікті сақтауға мүмкіндік берер еді. Жалпы отырыста қос азаматтықпен күресуге бағытталған құжат та мақұлданды. Заң жобасын ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев өзі таныстырды. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Астық елдің берекесі Сарыжаз кәсіптік техникалық колледжі пайдаланбай жатқан егіс алқаптарын игерді. Райымбек ауданындағы орта білім беру мекемесі биыл 120 гектар жерге алғаш рет егін екті. Дала жұмыстарына оқу өндірістік ағаш шеберлері мен жас мамандар тартылды. Мына егіс алқабы Сарыжаз кәсіптік техникалық колледжіне тиесілі. Арнаулы білім беру орталығы биыл алғаш рет өздерінің алқабына егін екті. Жалпы алқап 810 гектар. Оның 120 гектарына картоп, арпа мен күзік бидай сепкен. Ал көктем айында басталған жер жырту, егін себу, суару жұмыстарына білімгерлер мен аға оқытушылар жұмылдырылды. Мәселен, Бергжан Қоғабеков теориялық білімін іс тәжірибеде ұштастыруда. Өндірістік оқудың аға шебері қазір шәкірттерді шыңдап жүрмін дейді. Міне біздің Райымбек ауданына қазіргі таңда мемлекетіміз аграрлы мемлекет болғандықтан ауыл шаруашылығына керекті механизаторларды дайындап ұядан ұшырудамыз енді. Осы комбайнның тетіктерінің бәрін қазір өзімнің бойымдағы бар білгенімнің бәрін осы болашақтағы шәкірттеріме үйретіп, осылар бір үлкен бір жетістіктерге жетсін деп ойлаймыз қазір. Райымбектегі Самат Шаруа қожалығы колледж студенттерінің дуальды оқыту жүйесі бойынша картоп жинайтын комбайнмен қамтамасыз етті. Орта білім беру шаруашылығы қазір заманауи үлгідегі техниканы тәжірибеде қолданып жүр. Жаңа техника компьютерлік жабдықтармен қамтылған. Соңғы үлгідегі қондырғы картопты қазып жинап, жүк көлігіне басып береді. Тіпті гектарына қанша өнім бергеніне дейін көрсетеді. Міне компьютерлік жабдықпен жабдықталған бірінші мотордың обороты көрсетіледі. Екінші жүріс гектарыңды көрсетіп отырады. Оборот барабандыкі астық қанша беріліп атыр гектарында. Міне осылардың бәрі заман талабына сай қазіргі заманауи комбайндармен міне жұмыс жасап жатырмыз. Астық елдің берекесі дейді ғой. Қазір дәл осы салада жұмыс істеп жүргенімізге өте қуаныштымын. Жалпы Сарыжаз кәсіптік техникалық колледжі еңбек нарығына қажетті мамандарды даярлаумен айналысады. Іргетасы сонау 1959 жылы қаланған. 60 жылдық тарих бар арнаулы білім беру ордасы осы уақыт ішінде ауыл шаруашылық саласына қажетті 10 мың жұмысшы мамандарын даярлады. Жалпы бұл орта білім беру колледжіне түскен білімгер 40% теориялық білім алса, қалған 60% іс тәжірибемен ұштасады. Картоп алқабымызда агридан 3 гектар санты тұқымнан 3 гектар Голландиядан алынған болатын алдыңғы жылы. Соны өз шаруашылығымызда тұқым қып сақтап, биылғы жылы осы тұқымды өзіміздің егістікке ектік. Болашақта бұның алқабын үлкейтеміз деген жоспарымыз бар. Колледж әкімшілігі келер жылы егіс алқабын 100 гектарға ұлғайтып, асық өнімін арттырмақ. Алдағы уақытта оқу базасы негізінде отандық ғалымдар көмегімен ғылыми ізденістер жасамақ. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы.
Талдықорғанда үш бірдей мемлекет және қоғам қайраткеріне естелік тақта орнатылды. Жәдігер Шайхинұлы, Сатыбалды Иманәліұлы, Кеңесов және Көбес Ақылбайұлы еңбегерлері. Ел мен жердің дамуына аянбай тер төккен жандар. Құрметіне арда азаматтар тұрған Қазақстан көшесі бойындағы үйге есімдері жазылған тақталар ілінді. Ер есімдері ұлықталды. Ашылу салтанатына шаһар басшылары мен ардагерлер туыстары жиналды. Ақсақалдар жетісу жерінің көгеріп көркеюіне өлшеусіз үлес қосқан қайраткерлер жайында естелік айтты. Ұлағатты азаматтардың өнегелі өмірі бүгінгі ұрпаққа бағдаршам, оны әспеттеу керектігін жеткізді. Шараға жиналған еңбегерлердің туғандары мен жолдастары кезекпен шығып алғыс білдірді. Егістеріне сәттілік тіледі. Мына біздің көбекеңнің еңбегін елеп ескеріп, мінекей бірнеше жылдан кейіннен осындай тақтайша қойылып жатыр. Рахмет айтамыз, мінекей осы қалалық әкімшілікке рахмет айтамыз. Ардагерлер ұйымына енді елеп ескеріп жатыр ғой еңбегін енді. Өзі де бүгін бір аунап түсіп жатқан шығар. Сол енді біз бала шағам үшін өте қуаныштымыз. Осындай біздер үшін бұл той. Әзірбайжан мен Армения арасындағы қақтығыс ушығып барады. Ұлыбританияда әлеуметтік арақашықтықты сақтауға көмектесетін мобильді қосымша жасалды. Ал Калифорнияда бір түн ішінде 11 000 гектар орман күлге айналды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Калифорнияда бір түнде 11 000 гектар орман күлге айналды. Штаттағы өрт екі бірдей елді мекенге жеткен. Күшті жел салдарынан қызыл жалының екпіні сағатына 65 шақырымға жеткен. Жүздеген тұрғын үй отқа оранды. Ақш ұлттық орман басқармасының мәлімдеуінше, бұл ел тарихында бұрын-соңды болмаған құбылыс. Ғалымдардың пікірінше, жалпы өрт батыс штаттарының экожүйесіне тән құбылыс. Қазіргі климаттың өзгеруі де өрттің таралуына қолайлы жағдай жасап отыр. Тағы бір себеп, адамдардың орман алқаптарына жақын жерге көп деп көше бастауы. Мысалы, 1992 мен 2015 жылдар аралығында 32 миллионға жуық үй орманға жақын аумақта салыныпты. Бұл дегеніміз табиғи құбылыстардан бөлек, адами фактордың да әсері көп деген сөз. Өрттің 97% адамдардың қолынан болып отыр. Таулы Карабахта қақтығыс жалғасуда. Әзірбайжан мен Армения арасындағы қақтығыс ушығып барады. Екі ел әскері бір-біріне қарсы ауыр артиллерия қолдана бастаған. Армения алғашқы қақтығыста Әзірбайжан 200 сарбазынан айырылып, 30 танк пен 20 дроны талқандалғанын айтады. Мұндағы атыс шілденің 12-сінен бері тоқтамаған. Адам шығыны да жоқ емес. 16 жауынгері өліп, 100-ден аса адам жарақат алған. Екі жақта бір-біріне оқ атып, арандатып отыр деп кінәп тағуда. Қос тарапта бір-бірін шекара бұзды. Бейбіт тұрғындарға оқ атып деп айыптап жатыр. Ұлыбританияда әлеуметтік арақашықтықты сақтауға көмектесетін мобильді қосымша жасалды. Егер пайдаланушылар бір-біріне тым жақын тұрған болса, қосымша бірден дабыл қағып ескерту хат жібереді екен. Жаңа технологияны темір жол компаниялары да пайдалана бастаған. Бүгінде бағдарламаны мыңнан астам адам жүктеп үлгерген. Мамандардың айтуынша, мобильді қосымша қолданушылары жайлы деректі толықтай құпия сақтайды. Алайда, аталмыш бағдарламаның қолайсыз тұстары да бар екен. Яки мобильді құрылғының қуатын тез отырғызатын көрінеді. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. 115 келі балық тәркіленді. Облыстық жол сақшылары Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолының бойындағы күдікті көлікті тоқтатқан. Тексеру кезінде автомобильден қап-қап сазан және амур балықтары шыққан. Мұнан бөлік екі аккумулятор мен тоғылғайтқыш құралы электр қармағы табылды. Көлік жүргізушісі ірі көлемдегі тауарды алған жері және оны тасымалдауға қажетті тиесілі құжаттарын көрсете алмаған. Артынша анықталғандай браконьер Түркістан облысының тумасы. 20 жастағы тұрғын су жануарларын заңмен тыйым салынған балық аулау құралымен іле өзенінен ұстаған. Қазір осы іс бойынша тиісті сот биологиялық сараптамасы тағайындалды. Алматы облысының жағажай футболшылары Шымкентте өткен Қазақстан чемпионатында екінші орынға ие болды. Жерлестеріміз финалда Павлодардың Арман командасына ғана жол берген. Бұл кездесу 4-2 есебімен аяқталып, керекуліктер жеңімпаз атанған. Айта кетейік, Алматы облысының құрамасы кілең жастардан құралған. Олар ойын түрлері бойынша мамандандырылған балалар мен жас өспірімдер спорт мектебінің оқушылары. Биыл қатарынан екінші рет күміс жүлделі болды. Осылайша жетісулықтар Еуропа лигасына қатысады. Құрлықтық турнир қазан мен қараша айларының бірінде өтеді деп жоспарланыпты. Былтыр екінші орын алғаннан кейін биыл енді әр команда енді
нәтижемізді жақсартамыз деп ойлағамыз. Енді биыл енді чемпион боламыз ба деп үмітпенен барған едік. Енді сәл-сәл жаңа тәжірибеміз жетпеді. Кейбір жерлерде сәттілік жетпеді. Енді оның бәрі тәжірибе дейді, опыт дейді. Енді Арман командасы, енді ол шетелдерде Еуропа лигасында ойнап жүрген команда. Бірақ енді екінші орын алсақ та енді біз енді дайынбыз жаңа Еуропа лигасына. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, аман, сау болыңыздар.